23 маусым мемлекеттік қызметшілер және Қазақстан Республикасы полициясы күні. Осы атаулы күнге орай барлық аудандарда мерекелік іс-шаралар өткізілді. Антарына адал қызметтеріне жауапты жандар жайында алдағы топтамада. Мерекелік шараға құқық саласының ардагерлері бүгінгі сапта полиция қызметкерлері жиналды. Қиында қауіпті, маңызды міндетті жүктейтін қызметті таңдаған жандар қандай да құрметке лайық. Тәуелсіздіктің алғашқы жылынан бастап қоғамдық қауіпсіздік пен ел тыныштығының сақшысы болған олар бұл міндеттерін абыроймен атқарып келеді. Салтанатты шарада олардың бірқатарына қалтқысыз қызметтері үшін аудан әкімінің облыстық аудандық полиция басшылығынан алғыс хаттар табыс етілді. Қызметке мен осы жақында кірдім. Құқық қорғау саласында қызмет ету мен үшін үлкен мәртебе және алдағы уақытта еліміздің тыныштығын, қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жұмыс істейміз. Шыңғырлаулық полицейлер де өздеріне бекітілген жауапты міндеттерін жоғары деңгейде атқарып келеді. Кәсіби шеберліктерімен қатар елдің тыныштық жолында олардың ереністері Қазақстан полициясының құрылғанына 30 жыл толуына арналған салтанатты шарада ескерілді. Аудан әкімі Әлия Мұхамметжанова тәртіп сақшыларын төл мерекелерімен құттықтап, осы саланың қызметкерлері мен саналы ғұмырын ел тыныштығына арнаған ардагерлерге алғыс хаттар табыс етті. Бұл күні Батыс Қазақстан облыстық полиция басқармасының аудандық бөлімінің грамоталары өз қызметтерінде үздік деп танылған полицейлерге берілді. Жауапты қызметті абыроймен атқарып жүрген полицейлер Ақжайық ауданында да жетіп жатыр. Өзінің білікті білгір мамандарына кәсіби мереке күні құрмет көрсетілді. Табыс етілген алғыс хаттар мен грамоталар олардың өз ісіне шын берілгендігінің айғағы. Осындай қырағылықтың нәтижесінде биыл өткен жылмен салыстырғанда ауданда жасалған қылмыстар саны 14%-ға азайған. Қазақстан полиция өзінің құрылған күннен бастап қоғамдық тәртіп пен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша алға қойған міндеттерді табысты жүзеге асырып келеді. Полицияда қызмет ету маңызды әрі жауапкершілігі мол жұмыс. Сіздер күнделікті қызметтеріңізде адамдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп, олардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау мәселелеріне шешуге атсалысасыздар. Елге қызмет абыройлы міндет атты салтанатты іс-шара Жаңақала және Сырым аудандарында да өткізілді. Отанға қызмет ету әркімнің қасиетті парызы және борышы. Елге деген сүйіспеншілік, халықтың қауіпсіздігі мен қоғамның тыныштығы осы саланы таңдаған жандардың бірінші кезекте атқаратын қызметтері.